Баршаңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен өз каналымда өзімнің түрлі мастер-класстардан алынған рецепттерді тегін бөлісетін боламын, және де ас үйге арналған керемет лайфхактармен бөлісетін боламын. Сондықтан менің каналыма подписаться батырмасын басып жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Бүгін сіздерге мен фольгадан өзімізге керекті диаметрдегі форманы жасауды үйретемін. Видеода көріп тұрғандарыңыздай форма жасау үшін тек қана өзіңізге керекті формамен, яғни коробканы алдым. Екінші құралымыз бұл фольга. Фольганы видеода көріп тұрғандарыңыздай бір қабат емес, бірнеше қабат, мен 3 қабат жасадым. Осылай 3 қабаттап формаңызмен өлшеп кесіп алып, жан жағын осылай майыстырып қойсаңыз болды, сіздің формаңыз дайын. Бұл әдіс күнделікті тортпен айналысып жүрген қыз-келіншектерге керек емес шығар, себебі олардың жұмысын жеңілдету үшін бүкіл инструменттер түгел болады. Мен сияқты үйде отырып анда-санда пісіретін қыз-келіншектерге осындай әдісті ұсынамын, себебі бізде бүкіл затымыз түгел болмайды. Сондықтан торт пісірер кезде көңіл-күйіңізді түсірмей, өзіңізге керекті диаметрдегі форманы дәл осындай фольгамен жасап алуыңызға болады. Бұл фольгамен дәл видеодағыдай тек қана төрт бұрышты емес, домалақ күйдегі немесе өзіңіздің қандай формадағы ыдысыңыз бар, қандай формадағы диаметрлі ыдысыңыз бар, солардың барлығын пайдаланып, осылай фольганың көмегімен жасап алып, кез келген пирогыңызды, тортыңызды пісіріп ала берсеңіз болады. Дайын болған формаңызды осылай шешіп, жаңағы пісіретін пешіңіздің табасы, яғни мендегі астель пештің табасының үстіне қойып, осылай мен ішіне пісіретін қоспамды құйып пісіріп ала беремін. Егер де дәл осы дайындаған қоспамды мен жаңа астында тұрған қара табаға құйып пісіретін болсам, менде бұл керекті мөлшерде көтерілмей қалады, жіңішке болып қалады мен пирогым. Ал дәл осындай кіші өзіме керекті диаметрге пісіргенім видеода көріп тұрғандарыңыздай әдемі болып керекті мөлшерге дейін көтерілді. Қазақша YouTube каналдың дамуына сіз де өз үлесіңізді қосып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Назарыңызға рахмет.